Мұқағали Мақатаев. Аққулар ұйықтағанда. Өзен де жоқ сыймаған арнасына, жылға да жоқ даламен жалғасуға. Таста тұнған жаңбырдың тамшысындай, қалай біткен мына көл тау басына. Мөлдірейді, қарайды қарға шыңға, жалғыздықтан жамандық бар ма сірә? Қанша ғасыр өтті екен, қанша заман, қанша ұрпақ кетті екен, қанша мадам. Қанша шырша өсті екен, құлады екен, жетім көлге қараудан шаршамаған. Жетім көлден су ішкен қанша марал, қанша киік қалды екен сай салада. Қанатынан үзіліп ән самалы, қаншама аққу кетті екен аңсаған ән. Ортаймаған жетім көл толмағанда, болған өмір ұқсайды болмағанға. Сызат та жоқ бетінде, сызық та жоқ, айдынына аққу қонбаған ба? Қызғыштары қиқулап қорғағанда, сорлағанға ұқсайды сорлағанға. Шүрегейлер айдынын қорлағанда, көк құтандар қанатын қомдағанда. Беу дүние-ай, аққулар оралғанда, айдын көлдің иесі жол алғанда. Жетісіп бір жетім көл қалушы еді-ау, тынушы еді-ау, теңселген қар орманда. Таянғанда аққулар қонар маңға, басушы еді-ау байызын бар арманда. Қанатынан аққудың балапандап, ән ұшатын сымпылдап таң атарда. Сүйінші бер дегендей бір толқысып, сыбырлайтын жетім көл алатауға. Тына қалып бұлбұл да жаға талда, қарайтұғын айдынға ақ отауға. Таң мен күннің арасы таянғанда, таудың басы алаумен боялғанда, тірілетін таудағы бар тіршілік қанатынан аққудың оянған ба? Көмейінде тәттіні былай қалып, жаға талда жас бұлбұл тұр ойланып. Жетті аққулар түгендеп жетім көлін, жағалауда ұшып жүр шыр айналып. Бірден көлге қонбайды құлай барып. Сондай тұғын, аққулар сондай тұғын, асығыстық оларда болмай тұғын. Қомағай көк құтандар секілденіп, жалп беріп жағаға кеп қонбай тұғын. Сондай тұғын, аққулар сондай тұғын, ақ мүсін айдынға кеп орнай тұғын. Әлделеп ақ төсінде бермей тыным, ақ айдын ақ мүсінін тербей тұғын. Бұл көлге мылтық алған саятшы емес, тірі жан аяқ басып келмей тұғын. Аққулар аман есен қайтқанынша, суына жетім көлдің шөлдей тұғын. Суымен сырқаттарын емдей тұғын. Ұрпақтан ұрпақ алып жалықпастан, сондай бір дәстүр барды қалыптасқан. Заманнан заман өткен жаңарған жұрт, аққуын айдын көлдің налтпастан, дәстүрін аттамаған анық басқан. Сондай бір дәстүр барды жарық шашқан, бір ұрпақ бір ұрпаққа алып қашқан. Қайсы бір қиын қыстау ай күндерде, шойрылтып түссе дағы қайғым белге, алаңсыз аққуымды атпасын деп, жатқада дастарқанды жайдым төрге. Аққулар ұйықтағанда айдын көлде. Оралмады аққулар осы маңға. Жылдар өтті, байғұстар шошыған ба? Жетім көл жетімсіреп қала берді. Арман-ай, аққулармен қосылар ма? Бала жатыр төсекте албыраған, әке жатыр еденде қалжыраған. Түн күзетіп ан отыр қос шанары, шарасыздан шаршаған жаудыраған. Түні мынау тамыздың маужыраған, тауың анау шымылдық салбыраған. Биік барып жаралған жер бетінен, сол байырғы жетім көл келбетімен. Айдынында аққулар ұйықтап жатыр, сайдан соққан самалмен тербетілген. Жер бетінде тыныштық, көл бетінде қауышыпты қар орман, көлде түнде. Бала жатыр төсекте күйіп жанып, баласының ан отыр күйін бағып. Қайдағы бір қатыгез сұрқай ойлар
миын қарып барады, миын қарып. Сарқытындай өлімнің қалған қарға, екеу болса дүние-ай, арман бар ма? Ара гідік назарын аударады, төрт бүктеліп еденде қалған жарға. Қауіптеніп түндерге, таңдарға да, үн шығармай іш құса зарлаудана. Мана күндіз тәуіп шал не деп кетті? Әлді өтірік, әлде шын демеп кетті. Аққу менен балаңды аластаңдар, деді дағы жайымен жөнеп кетті. Тұрсаңшы, таяу қалды таң атуға, не еткен жансың санасыз жаратылған? Манағы тәуіп шалдың айтқан сөзі ұмытылып кетті ме санатыңнан? Айналайын аққудың қанатынан, қайтеміз ол да адамға бола туған. Жетім көлге барып қайт таң жамылып, таң атқанша қалайда тауға ілік. Біреулердің көзіне түсіп қалып, дүрліктірме жұртыңды салма бүлік. Кім білсін, мүмкін бәрі жалған үміт. Апыр-ай, қалай барам, қалай барам, атармын аққу құсты қалай ғана? Айдынның аққулары ұйықтағанда, өрген мал өскен шырша байлаған. Барлығы қасиетке қарайлаған, оқ атам қасиетке қалай ғана? Бармаймын, баралмаймын, қалай барам? Адуынды жан екен алған жары, жалғыз ұлдан артық па, жалған бәрі? Балам өлсе бақыттың керегі не? Топан су басып кетсін қалғандарын. Перзент сұрап несіне армандадың? Құрсын онсыз сенің жанған бағың. Мылтықта кел, аттертте жалған бәрі. Оятып дүниені дел-сал қылып, тамыздың таңыдатты тамсандырып, сай-сайдан бошалаған бозалатаң, таудағы тіршілікке ән салдырып, еміндіріп, еріксіз қарсалдырып, бұлбұлға дүниеге жар салдырып, тамыздың таңыдатты тамсандырып. Қасқа таң, бұлбұл үні, көл бетінде аққулар ұйықтап жатыр тербетіле. Бас бағып жағады отыр жалғыз ана, таңданып тәкаппар құс келбетіне. Тығып ап тұмсықтарын мамығына, айдын төсек аспанды жамылуда. Арша, шырша, жартастар жағадағы, сұғынып бәрі көлге табынуда. Аласырып қан ойнап тамырында, ана жүрек тыпыршып қабынуда. Не қыларын біле алмай жабығуда. Асқар белден күн нұры шашырады, шашырап ол да көлге бас ұрады. Құс әппақ, айдын әппақ, нұр дәппақ, әппақ нұр әппақ нұрға қосылады. Көл көкке, көк көлге кеп асылады. Ұйқысы аққулардың ашылады. Сұлулыққа сұқтанып қашып әлі, ана жүрек солқ етіп басылады. Қызғанып қызғыш байғұс шыр айналды, абыржып ана көңіл мың ойланды. Ғазиздің көзінде емес көңілінде, айдын көл астаң-кестең ылайланды. Дәстүр, ырым, жәймен құдай қалды, жалғыз ұлдан басқасы былай қалды. Айдынның аққуының орнынан көргендей көзі тұнып құмайларды. Аққулар, аққу мойын сүмбе қанат, алаңсыз тарануда күнге қарап. Айдынның еркелері білмей тұрмын, етермін тағдырыңды кімге аманат. Жаны сұлу ақ еркем ары сұлу, бір мамығы майса ауырсынып, тарақ етіп тұмсығын тарайды кеп, тарайды қауырсынын. Құм тұрса да бір түйір ауырсынып, жаны сұлу ақ еркем ары сұлу. Ақ қанатын сабалап асыр салып, бірде суға сүңгиді басын малып. Ойнасыншы, ойнасын ерке құстар, тыныштығын олардың қашырмалық. Мерген отыр жағада, ей ақша бұлт, жаулығыңмен оларды жасыр барып. Бас бағады шыршаның қалқасынан, қаруынан қолында қан сасыған. Ал аққулар тарануда,
Сусып түсіп су моншақ арқасынан, қарай дана шыршаның қалқасынан. Сірә сорлы жоқ шығар менен өткен, құлынымның қасынан неге кеткем? Ошақ қасы, отбасы көрмеппін ғой, дүние-ау, сен осындай керемет пең. Анотыр, озбыр ойлар қамалауда әлде кім табалауда. Аққулар ақ айдынды қалдырды да, тартты кеп анотырған жағалауға. Шошымай шолжаң өскен батырларың анотырған шыршаға жақындады. Көзі тұнған бейбағын топ аққуға, білмей қалды мылтықтың атылғанын. Көздің алды көк түтін, ақыл жарым, білмей отыр жаңағы тыныштықтың сүт ұйыған тегешін сапырғанын. Ию-ғию көл маңы астан кестең, жер айналып тауғылап аспан көшкен, жаңғырығып жар салып жартастар тұр, жетім көлдің қайғысын бастан кешкен, көріп біліп таныпты тастар дестен. Алып аспан астына сыялмай бір, айдын көлін аққулар қиялмай жүр. Мөлдіреген жетім көл көкке қарап, мөлтіл деген көз жасын тыялмай тұр. Айдын көлін аққулар қиялмай жүр. Сан айналып сұңқылдап ұшты дағы, сапар жолға мезгілсіз түсті дағы. Бетін түзеп батысқа бағыт алып, қарғыс атқан мекеннен күсті бәрі. Тау жаңғырып тамаша құстың әні, қош айтысып көлменен ұшты бәрі. Көл бетінде көлбеңдеп жаралы аққу, ұша алмайды, ұшпақ боп күш қылады. Сыңар қанат сынық құс байлауда тұр, тағы бірі айдында жайрап жатыр. Қан аралас қалқыған мамығымен жетім көлдің толқыны ойнап жатыр. Қасиетке оқ атып жойған пақыр, қалай алып кетерін біле алмастан, сүле сопа жағада ойлауда құр. Жетім көлден сән кетті мана тұнған, аққу кетті ән кетті қанатында. Асқар-асқар таулардан асып әрі, шың құздардың үн қалды қабатында. Аққу әні естілмей қалатын ба? Алатаудан үзілтіп Қаратауға, жаңғырығып жартастар таратуда. Жетім көлдің басында жылқы жатқан, дөңге шығып қарт тұрған жылқы баққан. Апыр-ай, бұл кім болды таңсәріде, көргенсіз көл басында мылтық атқан. Құстардың зәре құтын шырқыратқан, не қылған қан безер құлқы қатқан. Мылтықты атарлықтай көлге келіп, апыр-ай, жоқ еді ғой елде желік. Мылтық даусы құстардың шулағаны, шыдамын алды қарттың бермеді ерік. Бұл маңның адам емес сірадағы, білейін, табайын да бір амалын. Қаруы бар кәззапқа құрықпенен, ұмтылса қалай қайрат қыла аламын? Жөн болар алыс тұрып сұрағаным. Аққу үркіп батысқа бет түзеген, қамшы басты атына шыдамады. Алыс тұрып ақырды қырбасынан, берекесін бұл жердің кім қашырған? Өңім бе, түсім бе деп таңданады. Көз алмай орамалды ұрғашыдан, көз алмай сүле сопа тұлғасынан. Ей, кімсің, тірісің бе, жаның бар ма? Аққуды неге атасың, арың бар ма? Тастағын қаруыңды келгін бері кеудеңде жаның барда. Байғұс әйел үн-түнсіз жылап тұрды. Қарттың үні мең-зең ғып құлақ құрды. Қолындағы мылтығын құлаштап кеп, бөгелмей жетім көлге лақтырды. Қартқа қарай ақырын аяңдады. Қарусызға қарт келді, аянбады. Көзінен жас, көңілінен зар төгіліп, болған жайтты келіні баяндады. Әй балам, болмады ғой. Қасиет кетті көлден сорлады ғой. Тәуіптің айтқанының бәр өтірік, атқа мін, ауылға қайт олжаны қой. Мін атқа, қайт ауылға тағат қылда. Білмеймін, сор аттың ба, бағаттың ба. Аққуға кезенерде ырым жасап, тым құрса саусағыңды қанаттың ба? Әлек боп арпалысып сор қайғымен, жоқ ата, жасамадым ондайды мен.
жасымнан естігенім бартын еді, әйтеуір аққуатқан оңбайды деп. Солай, аманат бір Құдайға, қай-қайдағы түседі құрғыр ойға. Ат басын шұғыл бұрып тайып тұрды, қарт тастап нелер сұмдық сырды бойға. Бәрі ұмыт, бақыттың да, байлығың да, күлкі шаттық күйзелткен қайғы мұң да, жетімкөл жетімсіреп қалып қойды, бір өлі, бір тірі аққу айдынында. Бар өмірден көңілі шайлығуда, байғұс ана еркінен айрылуда. Әлденеден сұм жүрек сескенеді, арагідік әлдене ес береді. Табиғаттың, таудың да, аққудың да, байғұсқа болмай қалды еш керегі. Келеді ана, сезбейді ештеңені. Бай ұмыт, әлсіз жатқан балады ұмыт. Қайтқан құстай алыстап барады үміт. Көліменен қоштасқан аққу үні құлағына келеді арагідік. Өмір емес өмірі қораштайған, байғұс ана тірліктен қалас қалған. Келеді ана қара бет қарақшыдай, ел мен жерден бір жола аласталған. Әппақ нұрды көре алмай ақ аспаннан, түн түнекте бейне бір адасқан жан. Абыр-сабыр үй маңы дүрбелеңді, алғаш ана абыржып білмегенді. Ат үстінен түсе алмай қатып қалды, мелшиіп білмей тілмен үндегенді. Білмейді қайда келді, кімге келді. Өң бе түс пе әйтеуір таласуда, өлі менен тірінің арасында. Отырғандай жетімкөл жағасында, аққу жатыр көзінің шарасында. Аунап түсіп атынан үйненді, есін алып ерінде баласында. Өліп жатқан ұлына қарасында, қалсын ана жетімкөл жағасында, өлі менен тірінің арасында. Әппақ нұрмен шомылтып айналаны, ақ сәулемен айдынның ойнағаны, көз алдында құлақтан кетер емес, таңда бұлбұл тамылжып сайрағаны, көз алдында аққудың жайрағаны. Сыңар қанат сынық құс жаралы аққу, өлі аққудан кете алмай айналады. Ақ төсек әппақ айдын аққу бала, жаралы аққу секілді жаттың бана. Мына жатқан жетімкөл, мына аққуды өз қолыммен өлтірдім, аттым жаңа. Жоқ, мен емес, мен атпадым, кеше көр, кешіре көр жаратқаным. Ғазиз ана ербеңдеп екі қолы, жиылған жұртқа қарап алақтады. Күледі, бірде жылап зарланады, көкке қарап бекерге қарманады. Бірде үнсіз мелшиіп тың-тыңдайды, құлағында аққудың арман әні. Алдымен жұрт үн-түнсіз таңданады, қыбыр-сыбыр артынан жалғанады. Бірде ана көкке жайып алақанын, қазір ботам мінекей таң атады. Қазір ботам аққумен ұшықтаймын, жазыласың құлыным балапаным. Қасиет, о қасірет осындай мен, сорымның қалыңдығы шашымдай мен. Қасиет, қасиеттер ұшып кетті, қасірет, қасымдағы досымдай мен. Қасиет, қасірет, қасірет, қасиет. Сол кеткеннен мол кеттім, оралмадым. Жерді аңсаймын, жалғыз-ақ сол арманым. Қиын екен қимасың екі бірдей, көз алдыңда ғайып боп жоғалғаны. Көрдің бе бір-біріне дөп келуін, бір қырсықпен шектелуін. Баламай, мына өмір дарияның, білмейсің қайда екенін өткелінің. Аққулар, аңыз көп қой олар жайлы, көзіңмен көргеніңдей бола алмайды. Тек қана тыныштықта ұйықтайды олар, шошыса екінші рет оралмайды. Орнында екен жетімкөл жоғалмапты, ортаймапты немесе толалмапты. Жағалауын жауыпты жасыл жалбыз, қасиетті аққулар оралмапты.